Локомотив кинотеатрында «Верняк» фильмінің жабық көрсетілімі өтті. Киноның режиссері Асан Ирбулатов. Қоғамдағы өзекті мәселе қаржы пирамидалары туралы туындының авторлары мен арнамыздың түсірілім тобы тілдесіп қайтты. Режиссердің айтуынша, бұл әубаста қысқа метражды фильм болуы тиіс еді, бірақ талантты актерлар және қолдағы техниканың күші толық метраж түсіруге мүмкіндік берді. Фильмнің ерекшелігі шығармашылық топтың шағын болуы. 52 актерді үш қана маман басқарды. Как вы знаете, для кинопроизводства обычно әдетте толық метражды фильм үшін шығармашылық топта 40 пен 200 адам аралығында болады. Ал бізде үшеу ғана. Бірақ сапа бойынша ешкімнен кем түспейміз. Дыбыс тазалығы, эпизодтардағы бояудың қанықтығы бәрі жоғары деңгейде. Фильм қаржы пирамидалары тақырыбын қозғайды, бірақ мұнымен шектелмейді. Алданған адамдардың алдағы өмірі де көрсетіледі. Жақын танысымның қаржы пирамидасына алдану уақиғасы осы идеяға түрткі болды. Кино толық Ақтөбеде түсірілген. Бұл фильм біраз актерға кино әлеміндегі дебют болды. Екінші рөлдегі актермін осы киноға. Ең бірінші үлкен рөлдегі алғашқы ойнаған рөлдерім бірі. Мен үшін үлкен бір опыт болды десем болады. Көп нәрсе үйрендім осы арқылы, кино арқылы. И алдағы уақытта тағы да бірнеше пландар бар. Асан режиссермен бұйырса, соған бұйырса, сонымен айналысамыз деген үміттеміз. Әзірге «Верняк» тек «Локомотив» кинотеатрында көрсетіледі. Қазір өзге өңірлерде де фильмді көрсету үшін келіссөз жүргізіліп жатыр. Нұрбол Жауынбаев, Динара Абдуалиева, Досжан Жасұлан, Ақтөбе телеарнасы.